Сәлем, достар! Қалдарыңыз қалай? Мен сіздерге бүгін шақыру билетке шаблонды қайдан алатынын көрсетемін. Мінекей, мына Pinterest деп тұрады қызыл, мінекей, осы Pinterestтен, мінекей, дайын әдемі шаблондар бар. Мынау видео түрінде, мінекей. Осыны «Сохранить» дегенді бассаңыз, сохранить етіледі. Мінекей, мынандай әдемі қыз ұзатуға арналған роза гүлдерімен осындай шақыру билеттері. Осының астын көтере берсеңіз, дәл осыған ұқсас әдемі бір бес, алтау, 10 шақтысын скачать етіп алып, барлығын CapCut-пен қосып, шақыру билет жасауға болады. Мінекей, кішкентай қыз балаларға, үйлену тойға, мінекей, туған күнге әртүрлі нелерді табуға, картинкаларды табуға болады. Мынандай юбилейларға, мысалы, мерейтойларға мынандай әдемі, мынандай жарқыраған, мынандай от шашумен әдемі осындайлар да бар. Осыны «Сохранить» ті бассаңыз, керекті нелерді, видеоларды скачать етіп аласыздар. Менің каналыма жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Мінекей, мынандай әдемі, мінекей, «Сохранить» ті бассаңыз, профильге, сохраненный ға кіріп, басып аласыздар. Мінекей, мынандай әдемі, күшті картинкалар бар. Мінекей, мынаны бүйтіп үш точканы басасыздар, жоғарыда тұрған «Скачать изображение». Мінекей, «Сохранено» деп тұр. Мінекей, «Скачать изображение» дейді. «Сохранить» басасыз.